Сәлем баршаңызға. Бүгін көкөністермен, жеміс-жидектермен танысатын боламыз. Алдыменен көкөністермен танысамыз. Менімен бірге қайталаңыздар. Орысшасын, қазақшасын бірге қайталап жаттап аламыз. Бұл қызанақ, помидор, қияр, огурцы, сәбіз, морковь, қызылша, свекло, баялды, баклажан, кәді, кабачок, орамжапырақ, капуста, пияз, лук, сарымсақ, чеснок, картоп, картофель, тәтті бұрыш, болгарский перец, асқабақ, тыква, жүгері, кукуруз. Бұлардың барлығы көкөніске жатады. Енді жеміс-жидектерді бірге қайталайық. Алма, яблоко, апельсин, лимон, қарбыз, арбуз, қауын, дыня, мәуіз, банан, құлпынай, клубника, шие, вишня, алмұрт, груша, өрік, абрикос, жүзім, виноград. Бәрекелді, балалар, жарайсыңдар. Барлығын менімен бірге дұрыс қайталадыңдар. Балалар, жаңағы көкөністер мен жемістерді қайталадық. Енді ойын ойнап көрейік. Көкөністер мен жемістерді ажыратып көріңдер.